Так, Нина, если трое было. Я если трое. Қазандарды қолданудың тұрақтанған тәртібі. Тұрақты жүктемеде, жүктемедегі жану процесінің неметтігін реттеу ошақтағы, біз бұларды айтқан жоқпыз ба жаңа? Жоқ. Тұрақты жүктемедегі жану процесінің неметтігін реттеу ошақтағы ауа артықтық еселеу үшін ең тиімді мәнде ұстап тұру және ауаны әрбір бөлек оттықтарға отының үлестіруіне сәйкес үлестіру. Пайдалану шарттарында құбыр қабырғасының жылыту аймағындағы ыстықтығын қолданған болат маркасы мен ортаның көрсеткіштерімен анықталатын рауалы шамалардан аспайтын етіп ұстап тұру. Біз бұны жаңа айтып кеттік. Қазандардағы қалыптасқан құбылыстар, қазан жұмысының ошақтағы жылу бөлінудің өтпелі кезеңдегі энергетикалық тепе-теңдігінің бұзылуы қазанның барлық бетінің жылу қабылдауын өзгертеді. Ошақта жылу бөлудің өсуі кезінде қазанның бу өндірулігі артады. Будың аса қызу ыстықтығы бу қыздырғышының ағымды және сәулелі қыздыру беттерінің қатынасына тәуелді көтеріледі немесе азаяды. Ағынды бу қыздырғышта жүктеменің 10%-ға өсуі бу ыстықтығын 5-10 градусқа көтереді. Қоректі суды өзгерсіз берген кезде дағырадағы су деңгейі қыздырудың булану бетінің құбырларынан шыққан бу оның ығыстыру нәтижесінде өзгереді. Қыздыру бетінің қабылдауының өсуі кезінде бірінші кезекте дағырадағы су деңгейі көтеріледі, содан кейін төмендей бастайды. Дағыралы қазанның өтпелі кезеңдегі жұмысын сипаттайтын көрсеткіштердің ошақтағы жылу бөлуі артқан кезіндегі өзгеру тәуелділігі бірінші суретте көрсетілген қазір. Бірінші суретте көрсетілген тура ағынды қазанда сулық үнемдегіштер қыздырудың буландырғыш және буды аса қыздыру беттер арасында белгіленген құрылмалы шекара жоқ. Берілетін қоректік су мөлшерінің немесе ошақтағы жылу бөлу өзгерісі кезінде қыздыру бетінің жеке элементтер арасындағы шекаралар орын ауыстырады. Жаңағы шекаралар орын ауыстырады. Жылулық жүктеменің 10%-ға артуы бұл ыстықтығын 100 градусқа көтереді екен. Су шығынының 10%-ға кемуі бұл ыстықтығын 10 градусқа көтереді. Осылай біз жаңағы тура ағындағы ағынды қазанда өтпелі кезеңде жылулық жүктемені немесе су шығынының аз ауытқуын будың аса қызу ыстығының үлкен өзгерісіне алып келеді екен. Будың аса қызуын жаңағы үлкен өзгерісіне алып келеді екен. Ал егер де бу шығынның жылулық жүктеме арнасы мен ұйытқу кезіндегі өзгеру сипаттамасы біздің мына жерде екінші суретте берілген. Бұл жерде өтпелі кезеңде дағырлы және тура ағынды қазандарды толтыру
құбыр ортасында, сондай-ақ қазан металында жиналған жылу өзгереді. Қазан заттарының маңызы мен жылу мөлшері жинағыш сыйымдылық деп аталады. Ортаның жинағыш сыйымдылығы оның қазанда көлемі мен қысымына тәуелді. Дағыралық қазандарда ортаның жинағыш сыйымдылығын тура ағындыларға қарағанда 3-4 есе үлкен болады екен. Егер де сұрақтарыңыз болса, сұрақ қоюға болады. Жылу желілері дегенімізді қалай түсінеміз біз? Біз мысалы қазір основной қондырғыларын түсініп алғаннан кейін біз бұл жылу жүйелерін инженерлік жүйелер ретінде қабылдай білу керек біз. Инженерлік жүйелер мен жүйелер дегеніміз бұл құрамына сумен қамту, кәріз жылыту, желдету, өрт сөндіру, электрмен қамту, жарықтандыру, өзге де жүйелер кіретін коммуникациялар мен құрал жабдықтар кешенін айтады екенбіз. Бұл жерде жылыту, желдету және салқындату жүйелерін жобалау кірет, сумен қамту және кәріз желілерін жобалау, жылу желілерін жаңағы жылу желілерін жобалау, газбен қамту жүйелерін жобалау бізде жаңағы осы пәнді оқыған және де түсінген кезде осы инженерлік жүйелерге кіргіземіз. Салқынмен қамту жүйелерін жобалауда біздің міндетімізге кіреді екен. Жылу желілерін жобалаған кезде жылу желілерінің жобалау кезінде мынандай көрсеткіштер кіреді. Ол жылу және гидравликалық есептерін шығара білу, трассаның жоспарын құру, монтаждық схеманы жасықтау, су жіберу мен дренаж конструкциясын таңдау, тура құбырларының бір беріктігімен қаттылығын есептеу, сосын жаңа пизиметрический өлшемдер дейді ғой, соларды расчет және оған біз кестені дайындайды екенбіз. Қазір бір минут балалар. Ау. Егер де сіздердің осы дәріске байланысты сұрақтарыңыз болса, қоюларыңызға болады. Меня никто не слышит, да? Оған лекцияларды жазып көшіріп отырайық па? Ел керек емес. Жазып көшіргілеріңіз келсе, можете, конечно, сіздер сұраққа жауап бересіздер ғой. Мына жерде сұрақтар сіздерге бөлек жіберемін. Мынау неде жоқ екен? Басқа демонстрацияны көрсетіп. Бәрібір сұрақ жауаптар сізге электронный видео тапсырамыз ғой. Электронный видео болғанда сіздер оны былай письменно жазасыздар. Және де
сосын маған жібересіздер. И оның жауаптарын жібергенде жаңағындай не мынау парақтың бетіне мен көрінген видеомды өшіріп тастай беремін қайта. Ал октябрьде баратын жерміз сабаққа. Бірде сабақ болмайды ау деймін. Оны білмеймін, кураторларыңыз айтады сіздерге. Мына қараңыздар, мына жерге сіздер сұрақтарға жауап жаздыңыздар ма? Мына жердің басына жазасыздар. Сіздермен мен екі сабақ өтеміз ғой, пәннің аты, сосын нешінші дәріс, қандай дәріс екен жазасыздар. И өздеріңіздің фамилияларыңыз түсінікті ма? Стоп, сіздермен менде жеті группа, жеті группамен жұмыс істеу, әртүрлі жеті түрлі пән. Өте қиын. Дегені бір дәптерге жаза беріңізші. Бәрібір маған. Он дәптер бастайсыздар ма? Біреу бастайсыздар ма? О жағынан мен сіздерге ешқандай не қоя алмаймын, талап қоя алмаймын. Және де мен сіздерге тағы да айтып кететінім. Жаңа жылулық желілерін жобалаған кезде бұлардың бастапқы қондырғыларын таңдаған кезде негізгі және қосалқы қондырғыларын таңдау ғой, енді біз әлі жобаламаймыз, жобалауға дейін. Бұл жерде біз как вам сказать, санитарлы нормаларды міндетті түрде санитарлы нормалармен жасаймыз. Олардың жұмыс орындарының қолайлы метрологически метрологиялық параметрларына қараймыз. Жылу желілері сіздер білесіздер, я орталықтандырылған және жергілікті болуы мүмкін. Сондықтан ол оның жылу жүйелерінің қандай түрі екенінде біз ең басты мән беретін жағдай. Жылу желілерін жүйелеген кезде жаңа газдандыру және газ жүйелерін екеуі ұқсас, тек бұл жерде құрылғылары кішкене ғана бөлек болады. А негізінде это почти одно и то же. Сабаққа қатысты қандай? Сұрақтарыңыз бар? Әр мен мына лекцияларды сіздерге универге жүктеймін, сұрақтарды жүктеймін. Тек универ 2-3 күн болды, дұрыс жұмыс істемей тұр. Егер де бүгін жүктей алмасам, старсталарыңызға жіберемін, иә? Сосын бізде 2 сабақ қой, сіздермен группаға қосып қойдыңыздар, иә? Аттестация кезінде барлығында сіздер вот. Сұрақтарыңыз болса, мен сіздерді тыңдауға дайынмын. Лекция аптасына бір-ақ рет па, мұғалім? Бұл сабақ бір рет. Сіздерде қазір түстен кейін үште, иә, тағы да бір сабақ бар, басқа сабақ. Мұғалім, сол үште сіздің сабағыңыз ба бізге? Семинар? Осы сабақтан емес па, семинар, иә? Я. Бұл сабақтан семинар ол. Бұл жерде біз есеп шығарамыз. Жоқ, мен емес, мұғалім. Энергосбережение. Энергосбережениеден семинар мен емес қой. Бұдан проектирование емес па, нау, иә? Бұдан Байдюсенов деген кісі береді. Әйтеуір сіздерге бір сабақтан мен еще нем бар. Просто мұғалім бізге бүгінгі күнге ше бет жазып қойған расписанияға. Үште 2 сабақты жазып қойған, числитель, знаменатель деп бөлмеген. Соны біз түсінбей жатырық. Теплоэнергетические системы и энергосбережение. Сіздер қараңыздар. Қазір үште болатын сол сабақ қой, а?
Вообще, бұл сабақтар бәрі бір-біріне ұқсас келген. Біз жаңа осы қондырғыларды қалай үнемді түрінде пайдалану соны өтеміз. Если честно, мне кажется, это өте нандай. Қарама-қайшы келетін заттар жасап жатқан сияқты. Сіздерде проектирование основного и вспомогательного оборудования тепловых сетей, жылу желілері, негізі жылу электростанцияларының қосалқы және негізгі жабдықтарын жобалау дисциплинасы екеуі қоса жүру керек еді, негіз бұлайынан бөліп тастапты. Сосын, именно сіздердің топтарыңыздың рабочий программасы бар ма сіздерде анау универде тұрады ғой? Сіздерде получается осы декабрьге дейін сабақ, содан кейін бітеді ғой. Yeah. Yeah.